Қалың елім қазағым, әңгімемізді жалғастыра берейік. Бір нәрсені 100-ші рет болса да қайталап айтқаннан жалықпаймыз. Ешкім бізге жәннатты қолымен орнатып бермейді. Біз жақсы өмірді, бақытты өмірді, еркін, әділ, демократиялы Қазақстанды тек қана өзіміз орнатуымыз керекпіз. Ештеңкені күтпеңіздер. Ешқандай сырттан. Менің айтатыным осы. Бүгін ауа райы өте жақсы. Өте жақсы ауа райы. Мен осы әдемі ауа райда қыдырып, мынау жүзінен күлкі кетпейтін, мейірім кетпейтін, уайымсыз, қайғысыз мына америкалықтарды көріп, мен әрі қызығам, әрі таңырқаймын, әрі қызығам. Бұлар шынында бақытты адамдар. Өмірінде жаңағы бұлар біз көрген қорлықты, сұмдықты, зұлымдықты, әділетсіздікті, теңсіздікті олар ешқашан көрген емес. Бұларда да кісі өлтіру, ұрдық-мұрдық, анау-мынау жай қоғамда болатындардың бәрі болады. Мен бұларды сондай жәннат сияқты өмір сүреді демеймін, бірақ салыстырмалы түрде жер бетінде осы Еуропа мен Американың халқынан бақытты халық жоқ. Жер бетінде осылардан бақытты халық жоқ. Еуропа, Америка. Бірінен бірінің сәл аншалық немесе мұншалық айырмадары болады. Бірақ олар осы жер бетіндегі ең әділ жүйені орнатты, ең демократиялы жүйені орнатты. Міне, осылар бақытты өмір сүріп жатыр. Бұлардың бақытты өмір сүріп жатқандығының дәлелін біз көріп жатырмыз. Заңның қандай жұмыс істейтіндігін көріп жатырмыз. Қызығасың, қызғанасың, жүйелері тастай. Ешкім әсер ете алмайды. Қаржылық жүйесі ол тастай. Заң жүйесі тастай. Шеге қаға алмайсың. Ине пісе алмайсың. Қыл батпайды жүйенің дұрыстығында. Кім қалай өмір сүреді, әркім өзінің қалауыменен. Ешкімде ешкім килігіп жатқан жоқ. Ешкім мал мүлкін байлығын тартып алғалы жатқан жоқ. Өзің заң бұзба, ал сенің құқыңды мемлекет қорғайды. Халқы сондай сенімді. Ең сұмдығы, ең қарапайымы, ең таңғажайыбы мынау өте байлар емес, жай орта шарқылар тұратын жердің өзінде есігін құлыптамайды. $1000 артық қымбат телефон есігінің алдында, сыртында қымбат iPhone'ның 13, iPhone Pro деген жазу болғанына қарамастан есігінің алдына тастап кетеді. Қабат үйлер жаңағы. Ешкім алмайды. Қымбат қаншама заттарды алдырдық, интернеттен заказ берді. Тіпті анау коттеджді қалашықта, коттедждің есігіменен ана жолға дейінгі аралық, жаяу жүрсең 5 минут жүретін жол. Сол жерде пошта жәшік тұрады. Пошта жәшіктің маңында кәдімгідей кішкентай сөрелер қойып қойғам. Мен кәдімгі қазір коттеджді қалашықта тұрам. Үйлердің ортасы орманның ортасында. Сонда жаяу жүрсем 5 минут, 7 минут жүретін жерде сол қымбат алдырған заттарды жаңа сөренің үстіне қойып кетеді. Қасына машина зулап өтіп жатыр. Ешкім мынаны тоқтап лып етейін демейді. Лып еткізейін демейді. О жерде сенің $1000 затың, $500 затың, жаңа дәу қораптарың ол тұрады. Ешкім алып қызығып жатқан жоқ. Қысқасы тоқшылық, байлық, барлық, әділет. Ең қарапайымы бұл жерде біз бір түннің бір уағында Қалман Қизатұлы екеуміз, жай бір шағын қалашықтың кезі. Бізде нағақша бар, карточка жоқ, сөзсек анау супермаркеттегі сатушы әйел түнгі сағат 2 ма 3 па білмеймін, Қалман екеуміз қыдырып жүрген кез. Бізде нағақша бар дедік. Екеуміз бір дәу, бір қарыс дәу стақанмен кофе алып алғанбыз, сүтін құйып тұрып. Ол айтады, бізге тек карточкамен төле, менде
майдақша қалған жоқ дейді. Он бір зарядка алдық. Сол ұсақ түйегіміз бар, 40-50 доллар қой деймін, сондай зат алып қойдым. Анау айтады, кешіріңіздер, менде майдақша жоқ дейді. Сөйтсе, кәдімгі біз сияқты зат алғалы тұрған бір жігіт алды да, бол, сенде майда болмаса мен карточкаммен төлей салайын деді, карточкасын сыза салды. Болды, кетті соның ақша. Сонымен бір зарядка бар, шынұрмен 2 шынұр, бір зарядканың басы, екеуміз 2 кофе, тағы не алдық. Ұсақ түйек жейтін бір деңгеміз бар, бәрі сонда. Сонда есімде жоқ қазір қанша ақша екен есімде жоқ. 40-50 долларды ал баты біз білмейтін америкалық төледі де кетті де қалды. Олар үшін бұл да кәдімгідей ақша, оларда сұмдық емес, киімдерін қарасаң да жай адамдар. Бірақ төледі де кетті де қалды. Бұлар өмірге разы. Анау бір доктор кісіні көрдік, медицина ғылымдарының докторы. Непалға, Африкаға, Араб елдеріне, Шри-Ланкаға, Латын Америкадағы елдерге барып, кәдімгі ерікті дәрігер болып жұмыс істеген. Одан осы жуырда бір үлкен 80 неше жастағы апамызбенен сөйлесіп қалдық. Испан тілін білем дейді. Ой, саған не зәрулікті болды испан тілін үйренуге десем, мен жаңағы дәрігер болып жүрген кезімде мына Латын Америкадағы испан тілді кедей елдерге, жаңағы медицинасы нашар артта қалған елдерге барып, соған кәдімгі ерікті көмек жасайтын волонтер дәрігер болып жұмыс істедім дейді. Сосын маған сол жердің халқын емдеу үшін кәдімгі испан тілін үйрену керек болды. Содан үйрендім. Соны жетіліп кеттім испанша. Сосын солардың жерінде жұмыс істедім біраз жыл. Сосын кәдімгі испан тіліне жетік болып кеттім дейді. 80 бәлен жастағы дәрігер кісі. Қанша жасыңызда үйрендіңіз десем, сонда мөлшері 50 неше жасында үйренген. Бақыттан бас айналды. Тура сол кісі өткенде Италия әдебиеті курсына қатысып жүрмін. Тағы бір кезде Данте ақын туралы, одан анау Генрих Гейне ма? Сол ақын туралы сөйлесіп қалдық. Міне, әдебиет курсын оқып жүр. 83 жастағы кісі әдебиет курсын оқып жүр. Сурет курсын оқып жүр. Міне, бақыттан бас айналып жүр. Өмірлері мәнді, мағыналы. Міне, бүгін мына елге туристік сапарға кетеді, ертең ана елге барады. Бірнеше қаладан үйлерін алып қойған. Міне, бұлай қарап отырсаң, қаншама адамдық құқық саласында жұмыс істеп жүр, бұрынғы мамандықтарының сыртында жаңағы бір жерлерден адамдарды құтқару мәселесі бойынша. Атайтын жылулары қаншама. Өздері еврей болса да христианның шіркеулеріне жылу атайды, мұсылман елдеріне барып көмектесіп жүреді, Латын Америкада католиктарға көмектеседі. Енді нағыз адам сияқты өмір сүреді ғой, былайша айтқанда. Нағыз адам сияқты өмір сүреді. Разы боласың. Разы болып кетесің. Разы болмай шараң жоқ. Біздің қазақ қашан осындай бақытты күн көреді екен деп ойлап. Қашан біз осындай бақытты өмір сүреміз, қазақтар? Ойланайықшы. Болмаса Құдай бұларды бір бөлек заттан жаратқан жоқ қой. Бәріміз адам атамен Хауананың ұрпағымыз. Бәріміз бір материалдан, бәріміз сол бір топырақтан жаралдық. Болмаса бұлардың басын екеу қылып, қолын үшеу қылған жоқ. Бәріміз сол бір материалданбыз. Бұлар істегенде біз істей аламыз. Ең бастысы біз арылу керекпіз. Біреу бізге бір нәрсе істеп береді деген менталитеттен арылу керекпіз.